Қайырлы күн, достар. Мен зерделі ақыл ой дамыту орталығының қазақ тілі мұғалімі Жанар Қайырбекқызы. Өткен сабақта біз сіздермен етістік сөз табын бастадық. Ал бүгін етістіктің негізгі және туынды, дара және күрделі түрлерін өтетін боламыз. Етістік тұлғасына қарай екіге бөлінеді. Негізгі етістік және туынды етістік. Негізгі етістік дегеніміз қимылды білдіретін төл етістік. Туынды етістік жұрнақ жалғану арқылы жасалады. Мысал келтіретін болсақ, отыр, жүгір, оқы. Негізгі етістіктер түбір күйіндегі сөздер болып табылады. Ал туынды етістіктер жұрнақ жалғану арқылы жасалады. Мысалы, күшей деген сөзді алайық, түбірі күш, зат есім. Ей жұрнағы жалғану арқылы туынды етістік жасалып отыр. Жаңа мағыналы сөз пайда болды. Басқар түбірі бас, зат есім не деген сұраққа жауап береді. Қар жұрнағы жалғану арқылы жаңа мағыналы сөз пайда болды. Туынды етістік басқар. Не істе деген сұраққа жауап береді. Туынды етістіктің жасалуына назар аударыңыздар. Дауысты және үнді қысқа и, эр дыбыстарына аяқталатын болса, ла, ле, лас, лес жұрнақтары жалғанады. Мысалы, шегеле, бір лес. Сөздің соңғы дыбысы қатаң дауысыз дыбысқа аяқталса, та, те, тас, тес жұрнақтары жалғанады. Мысалы үшін, құшақта, көмектес. Сөздің соңғы дыбысы үнді, л, м, н, ың дыбыстарына аяқталатын болса, да, де, дас, дес жұрнақтары жалғанады. Мысалы, қабылда, ақылдас. Дауысты дыбыстар арқылы жасалса, а, е жұрнақтар арқылы, мысал келтіретін болсақ, боса, түне. Дауыссыз дыбыстарға аяқталатын болса, ай, ей жұрнақтары жалғанады. Мысалы, қартай, көбей. Дауыссыз дыбыстарға аяқталатын болса, ар, ер жұрнақтары жалғанады. Мысал үшін, ағар, көгер. Қатаң дауыссыз дыбыстарға аяқталатын болса, қар, кер жұрнақтары жалғанады. Мысалы, басқар. Ұяң және дауысты дыбыстарға аяқталатын болса, ғар, гер жұрнақтары жалғанады. Мысал үшін, ескер. Етістік құрамына қарай екіге бөлінеді. Дара етістік және күрделі етістік. Дара етістік дегеніміз бір сөзден ғана тұрады. Күрделі етістік кемінде екі сөзден тұрады. Мысалы, ұйықта дара етістік бір сөзден ғана тұр. Және күрделі етістік ұйықтап жатыр. Екі сөзден құралған. Оқы, оқып отыр. Келесі мәтінге назар аударыңыздар. Бақша ішімен келе жатырмын. Итім жүгіріп бара жатқан. Торғайдың балапаны ұясынан құлап түсіпті. Торғай балапанын қорғай бастады. Мен итімді шақырдым. Торғай мені таң қалдырды. Мәтінмен таныстыңыздар, енді жаңа сөздерге назар аударыңыздар. Ұя, торғай, торғайдың балапаны, шақырдым. Мәтінге байланысты тапсырма жұмысын орындайық. Мәтін алдарыңызда берілді, сонымен бірге тапсырма. Етістіктерді тауып, дара және күрделі түрлеріне қарай ажыратып жазуымыз керек. Бірінші сөйлемді оқим, мұқият тыңдап отырамыз. Бақша ішімен келе жатырмын. Етістік келе жатырмын. Бұл етістік дара
Етістікке жатады ма? Әлде күрделі етістікке жатады ма? Әрине күрделі екі сөзден құралған. Келесі сөйлем, итім жүгіріп бара жатқан. Не істеп бара жатқан? Жүгіріп бара жатқан. Етістік жүгіріп бара жатқан. Күрделі етістік болады. Үш сөзден құралған. Үш етістік жүгіріп бара жатқан. Келесі сөйлем, торғайдың балапаны ұясынан құлап түсіпті. Не істеді? Құлап түсіпті. Бұл да күрделі етістік екі сөзден құралып тұр. Келесі сөйлем, торғай балапанын қорғай бастады. Осы сөйлемдегі етістік қорғай бастады. Не істей бастады? Қорғай бастады. Күрделі етістік. Келесі сөйлем, мен итімді шақырдым. Не істедім? Шақырдым. Дара етістік. Соңғы сөйлем, торғай мені таң қалдырды. Не істеді? Таң қалдырды. Бұл сөзде дара етістік болады. Құрметті достар, мен бүгін сіздерді дара және күрделі, негізгі және туынды етістіктермен таныстырып өттім. Бүгінгі сабақта берілген жаңа сөздерді, мәтіндерде кездескен етістіктің түрлерін жаттап алып, күнделікті өмірде қолдануды үйреніңіздер. Әлеуметтік желідегі парақшаларымызға тіркеліп, зерделі ақыл-ой дамыту орталығының мұғалімдерінің сабақтарын көруге шақырамын. Ал мен сіздермен қоштасамын, келесі сабақта жүздескенше күн жақсы болсын.